құрметті тыңдармандар сіздердің назарларыңызға тоқтар шақаштың фейсбук парақшасында жарияланған үшінші тамыз 2019- жылғы постын назарларыңызға ұсынбақпыз серікжан біляшқа қатысты біраз мәселелерді біле тұрып үндемей қалғаным дұрыс емес шығар алдымен арыз мәселесіне келейік біреулер арыз жазбадым тек түсінік қана бердім дейді ғой айдалада жүрген адамнан ешкім түсінік алмайды полицияға жазылған арызда қолыңыз тұрса тергеушіге түсінік беруіңіз қажет мысалы серікжан мен атажұрттың үстінен жазылған мына бір арызды алайық мұнда жиырма адам қол қойған аты жөндерін өздеріңіз оқып аларсыздар одан кейінгі парақтардағы омарәлі мен тұрдыбек жеке жеке түсініктеме жазған өйткені олар жоғарыдағы арызға қол қойған яғни арыз емес тек түсініктеме жаздым деген адамның әңгімесі бос сөз бәлкім сыртынан басқа адам аты жөнін арызға тіркеп жіберуі де мүмкін шығар ондай нәрсе біздің қоғамда жиі болады бірақ полиция түсініктеме алуға шақырғанда мен неге түсініктеме берем арыз жазған жоқпын ғой деп сұрауға болады ғой яғни түсініктеме жазған адамдардың арты шикі бұл бір екіншіден біраздан бері байқап жүрмін әлеуметтік желіде екі үш адам бар бір нәрсені қоңырсытып жазып проблема жоқ жерден айқай шу шығарады да оның соңы осындай полициямен әурелеуге тіпті соттап жіберуге әкеледі бұдан шығатын қорытынды арамызда үш әріпке мықтап жұмыс істейтін шіріктер де жоқ емес уақыты келгенде олардың аты жөнінде білетін боламыз үшінші мәселе сержан деген сұмырай қытайдағы ұйғырларды шақырып оларға жер берейін дептіміз. дейтін өсек бұл қып қызыл жала естіген адамға бірден қарсылық туғызатын тіпті жек көрінішті ететін әккі технология жұрттың назарын осындай бәлду сәлдімен басқа жаққа аударып негізгі тақырыптан ауытқу үшін қолталынған. фейсбук жамағаты мұндай қармақты жақсы қабады бұл жолы да уылған шуылған қылып ұйғырға ұлтарақта жер бермейтінін айтып шулап қоя берді бұл мәселені түсінікті тілмен айтсақ былай біріншіден серікжат мемлекетті, халықты өзіне қарсы қоятын мұндай жындының қиялын сандырақтай салатын ақымақ емес екіншіден ұйғырға жер бергізіп қазақстанға көшіртіп қоя салатын қытай қайда ойбай ау сол Қытайын қытайдағы қазақтың көшінің алдында арқан керіп төрт тағандап тұрған жоқ па үшіншіден серікжан айтты екен деп ұйғырды кім көшіріп келе салмақшы серікжанның барлық жазығы сол қытайда қарапайым құқықтары тапталған қазақ қырғыз ойғыр, татар секілді мұсылмандардың жан айқайын әлемге жеткізу ол өзінің бір сөзінде мен тіпті қытайда құқығы тапталған қытай ұлтының да құқығын қорғауға дайынмын деген еді таяуда норвегияда өткен хельсинки комитетінің жиынында нобель сыйлығына үміткер қызу талқыға түсті сонда серікжан біләш пен атажұрт ұйымының жанқиярлық еңбегіне жоғары баға берілді әлемдік қауымдастыққа қытайдағы аз ұлттарға жасалған қиянат жайлы нақты деректің сексен пайызын осы ұйым ұсынған екен серікжан мен атажұрт еріктілері ұйымының жұмыстарын АқШтан норвегияға келген өкілдер де қуаттаған америкалық журналистер олар туралы дайындаған материалдарын таныстырыпты серікжан нобель сыйлығын ала ма алмай ма мәселе онда емес мәселе жай адам болып қалуда серікжан мен атажұрт еріктілерінің қыз жігіттері мен үшін сондай нағыз адам адамның балағына жармасуды тоқтатыңыздаршы осы постқа қарата мынандай комментарийлер жазылған екен Сағыт жан сыдық Дептіміз, емес деді ғой несіне сипалап отырсыз сіз жақсы үші сияқтысыз серікжанды кім ағыл тегіл қаржыландырып отырғанын біліңізші біз де біләштің кім екенін білейік сағытжан сыдыққа құнтай құнтай былай деп жауап берген серікжанның екі асханасы және фазендасы малы бар екенін білемін қаржы қайдан келетіндігін білгіңіз келсе алодан басқа қазағым деген азаматтар қаржы беретін шығар Ақмырал құнанбай былай деп жазған осы өздерін қытай диаспорамыз деп атайтын ұйым бар деймі, немене атын ұмытып қалдым зерттейтін болсаңыз соларды кім қаржыландырып жатқандығында қосып тексере салыңыз бір оқпен екі қоянды бірге атып алсын дегенім ғой ибраһим байтөре былай жазған біздің билікке серікжан сияқты ұлтшыл трибун артынан ел еретін нағыз серке керек емес олар елім дейтін көзге түсе бастаған азаматтарды таптап -тап, абақтыға жауып көздерін құртты емес пе ал жазғыштар ой өрісі төмен тейін жалап үйренген билікке тәуелді сексоттар ақмарал құнанбайдың тағы да бір пікірі серікжанды қиналған қазаққа аш арыққа азық түлік алып берсінші деп жаны жайсаң қазақтың қайырымды жомарт кәсіпкер азаматтары алар разышылығы үшін ақша аударып қаржыландырады бұны асыраушылары қытай түрмесінде қамауда жатқан тірі жетім тірі жесірлерге арналған қайыр садақа десе де болады егер серікжаннан күмәнданып қайыр садақа келсе күн сайын мешіттердің садақа сандығын ашқызып жамағат тастаған тиын тебенді санасаң санаң ашылады ата жұрттың садақа сандығына көз келген, кез келген уақытта барып болмаса бір тірі жетім бір уақыт тойып тамақтансын деп тиын дебен тастап кетсең өзіңе сауап болады бір жетім бір үзім нанды тойып жейді отырып алып біліп білмей айтқан өсектеріңнің күнәсі жеңілдейді ал жебеуді қытай қаржыландыратын болса депсің сонда жебеу ол қытай қаржысын жетім жесірге үлестірмейтіндігі анық сонда кімдерге жұмсап жатыр екен соны да тексеріп зерттесеңші серікжанды аңдымай шара Курбонова, иә қытай лагеріндегі жағдайларды серікжан секілді ешкім нақты дәлелдермен жариялай алған жоқ тіпті қытай компартиясының озбырлығын қулық сұмдықтарын да әшкерелеп жүр ғой құрманғазы медетов Тоқтарау, ау мына списокты бір адам жазған сияқты почерк көрінеді ғой мағзия зенолина серікжан нобель сыйлығын алсам деп ойлап жүрмеген сияқты оның негізгі мақсаты қытайдағы қазақтарды концлагерден құтқару және 30 жылдан бері нұр гипноздалып қалған қазақстанның жігіттерін оятып елді қытай экспансиясынан сақтау алла бір ғасырда бір туар асыл ердің денін сау етіп отбасымен аман қылғай бақан окиртаева менің түсінбейтінім сергіжанды реп сойып тіпті адам емес хайуанға теңеп жатқандардың біреуі де қытай туралы жұмған ауыздарын ашпайды неге